шучче қаласында екі полиция қызметкерінің өліміне әкелген жол көлігі оқиғасына қатысты іс сотқа жолданды айыпталушы 25 жастағы сергей воронцев оған қылмыстық кодекстің бірнеше бабы бойынша айып естеріңізге сала кетей, қайғылы оқиға өткен жылдың 15 бесінші қазанында болған мас рөлге отырған жүргізуші қатты жылдамдықпен полиция көлігін соққан машинада болған екі тәртіп сақшысы сол жерде көз жұмды сондай ақ былтырғы жылдың ақпан айында полицейлерге бағынбай көлігімен қашып кетпек болған 24 жастағы сотталушыға қатысты үкім шықты тәртіп сақшысын сүйреп кеткен ол бес жылға бас бостандығынан айырылды